2021 жылдың 1 қыркүйегінде президент Қасым Жомарт Тоқаев ауыл шаруашылық саласын субсидиялауға бірқатар тапсырма береді. Оның ішінде субсидияны рәсімдеу тәртібін түсінікті және ашық ету, агроөнеркәсіп кешені қолданатын технологияны жаңарту, сондай-ақ ауыл шаруашылығын субсидиялау саясатын өнеркәсіп саласындағы мемлекеттік саясатпен ұштастыру жайлы мәселелерді көтерді. Мемлекет басшысы атап өткендей, осы күнге дейін бұл саланы субсидиялауға бөлінген қыруар қаржы жемқорлардың қалтасына қағылып отырған. Тапсырма берілгелі бір жылдай уақыт өтті. Нәтижелі болды ма екен? Бірге көрейік. Келесі мәселе, соңғы 5 жылдың өзінде субсидиялауға 2 триллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Өкінішке қарай, агроөнеркәсіп кешеніне қатысты қозғалған қылмыстық істердің жартысынан астамы субсидияны талан-таражға салуға байланысты болып отыр. Бұған жол беруге болмайды. Нормативтік негізін нығайтып, тиімді жоспарлау және мониторинг жүргізу жүйесін енгізу қажет. Субсидияны рәсімдеу тәртібі түсінікті әрі толығымен ашық болуға тиіс. Шағын және орта шаруашылықтар үшін субсидия толығымен қол жетімді болуы керек. Ауыл шаруашылығын технологиялық тұрғыдан қайта жабдықтауды қолдау тәсілдерін мұқият қарауымыз қажет. Агроөнеркәсіп кешені қолданатын технологияның шамамен 90% әбден ескірді. Оны жаңарту керек. Ауыл шаруашылығын субсидиялау саясатын өнеркәсіп саласындағы мемлекеттік саясатпен ұштастырған жөн. 24 тамызда өткен отандық кәсіпкерлер кеңесінің отырысында ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашукеев қазіргі уақытта агроөнеркәсіпті субсидиялау жүйесін реформалау бойынша рәсімдерді оңайлату, қолданыстағы бағыттарды оңтайландыру және субсидиялардың жаңа түрлерін енгізу, инновацияларды пайдалануды ынталандыру және ауылда кооперацияны дамытуды көздейтін жаңа тәсілдер әзірлегенін айтты. Сондай-ақ субсидиялаудың барлық бағыттары бойынша мемлекеттік қаражат алушылар үшін бақылау құралдары мен қарсы міндеттемелерді енгізу жоспарланып отыр. Субсидияның тиімділігіне жүйелі түрде мониторинг жүргізу мақсатында агроөнеркәсіп кешенін субсидиялау тиімділігінің әдістемесі қабылданатыны айтылды. Министрдің үкіметтің кеңейтілген отырысында бөліскен мәліметіне сүйенсек, 2022 жылдың соңына дейін агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша 295 миллиард теңге сомасына 237 инвестициялық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Оның ішінде импортталатын позициялардың 6 түрі бойынша 128,5 миллиард теңге сомасында 81 жоба іске асырылатын болады. Бұл үшін осы жобаларға жеңілдетілген кредит беру, субсидиялау, жер ресурстары мен инфрақұрылымдарды беру қамтамасыз етіледі. Өткен жылдан бастап ауыл шаруашылығы министрлігі агроөнеркәсіп кешендегі субсидиялау тетіктерін жетілдіру бойынша жұмысты бастап кетті. Арнайы жұмыс тобы құрылып, оның 7 отырысы өткізілді. Және де осы жұмыс тобы аясында субсидиялау жүйесін реформалау бойынша бірнеше ұсыныстар әзірленген болатын. Тұтастырғанда олар ең алдымен субсидиялау рәсімдерін оңайлатуға, агроөнеркәсіп кешен субъектілері үшін, ол шағын орта бизнес субъектілері үшін субсидиялардың қолжетімділігін қамтамасыз ету, заманауи технологияларды ынталандыру. Министрлік хабарлағандай, машина-трактор паркін жаңарту мақсатында инвестициялық субсидиялау, кредиттер мен лизинг бойынша сыйақы мөлшерлемелерін субсидиялау, сондай-ақ бәйтерек еншілес компаниялары арқылы жеңілдікпен кредит беру және лизинг жалғастырылатын болады. Осы қолдау шараларын іске асыру соңғы 5 жылда ғана ауыл шаруашылығы техникасын сатып алу деңгейін 8,5 мыңнан 17 мың бірлікке дейін, яғни 2 есеге арттыруға мүмкіндік берді. Министрліктің айтуынша, ауыл шаруашылығын мемлекеттік қолдау тұтастай алғанда саланы оңтайландыруға, өндіріс көлеміне қарамастан барлық субъектілерге қол жетімді етуге, нақты нәтижеге қол жеткізуге, саланы техникалық және технологиялық тұрғыдан қайта жарақтандыруға бағытталатын болады. Ауыл шаруашылығы асыраушы сала, сондықтан ауыл шаруашылығына тиісті көңіл бөлініп, үлкенді-кішілі мәселелер назардан тыс қалып қоймау қажет.